Жаңадан облыс болып құрылған жастарға Жаспроджект жобасы ұсынылып, жастарға жаңа мүмкіндіктер беру мақсатында қайта қолға алынды. Өңіріміздегі жастарға 1 миллиондық қайтарымсыз гранттар берілмек. Жаспроджект жобасын Қазақстан Республикасы мәдениет және ақпарат министрлігі ұйымдастыруда. Атаулы жоба 2018 жылы алғаш рет бастау алып, облысымыздағы бірқатар жастар бақтарын сынап, грантты жеңіп алып, өз кәсібін бастауда мүмкіндіктер де алды. 9 қазаннан бастап 24 қазанға дейін жоба қатысушылары арнайы жобаларын ұсыналады. Әрине, бірінші жобаға сәйкес біздің жастарымыз, біз арнайы брифингке сәйкес бүгіннен бастап өздерінің әлеуметтік жаңағы саладағы керекті жобаларын ұсына алады. Жобаның көлемі, яғни 1 миллион теңге. Бұл жобаға кімдер қатыса алады? Бұл жобаға 16 және 35 жас аралығындағы Абай облысының жастары қатыса алады. Міндетті түрде Абай облысының жастары қатысу керек. Олар жаңағы осы өңірде тіркеуде тұру керек. Негізгі бөлінген 23 жылға бөлінген барлық қаражат 28 грант бөлінген, сол 28 гранттың 20-сы Алматы облысына берілген, 8-і ол әрине Абай облысына берілген. Және бұл жобаға кімдер қатыса алады дегенге, әрине ең бірінші басымдық ол осал топтағы жастарға беріледі, ол мүгедектерге, не болмаса аз қамтылған жаңағы отбасынан шыққан жастарымызға. Бірақ барлық жастарымыз қайталап айтамын, бұл жобаға қатысуға мүмкіндіктері бар. Жоба екі этаптан тұрады. Біріншісі ол техникалық этап, екіншісі жаңағы конкурстық комиссияның шешімі бойынша шешімдер қабылданатын болады. Конкурс шеңберінде мемлекеттік жалпы грант 28, оның 8-і Абай облысына тиесілі, яғни 8 миллион соманы құрайтын қайтарымсыз грант жобасына өңіріміздегі жастардың қолға алғалы жүрген кәсіптерін іске асыруға зор мүмкіндіктері бар. Бұл әрине жастар үшін, тағы да қайталап айтамын, үлкен мүмкіндік. Сондықтан да біз тек қана қаладағы, не болмаса аудандар жастарды қамтымаймыз, ауылдан шыққан, ауылдағы жастарға да бұл жоба үлкен өзінің тиімділігін әкеледі деп ойлаймын. Сондықтан да біз бүгіннен бастап барлық аудандарға, барлық ауылдарға осы жобаның жаңағы жоба туралы ақпаратты беріп тарататын боламыз. Өтініш беруші ұсынған жоба жергілікті қоғамдастықтық әлеуметтік мәселелерін шешуге бағытталуы керек. Жобаны өтініш беруші 2 айдан аспайтын мерзімде іске асыруы тиіс. Бұл ретте өңірлік жобалау кеңселері өтініш берушілерге жобаны іске асырудың негізгі мерзімінен кейін де консультациялық қолдау көрсете алады. Конкурс шеңберінде Қазақстан Республикасының заңнамасына қайшы келетін жобаларға қолдау көрсетілмейді. Аялым Рахымжан, Ерзат Қасембай, Арлан Исаков, Арнайы ТВ-6 телеарнасы.